Қайырлы таң, құрметті көрермен. Тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары. Сіздермен Сағыныш Әбігей. Сириядағы шиеленіс жаһан жұртын алаңдатып отыр. Бейбіт жандардың нақаққа қаны төгіліп, миллиондаған жандар басы ауған жаққа босып жатқанда біз бейжай отыра алмаймыз. Текетірескен тараптардың мәмілеге шақырып, бейтарап алаң ұсынғанымыз содан. Астана процесінің 7-ші раундына қатысушыларды қабылдауы кезінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Шам елінде қауіпсіз аймақтардың құрылуы және гуманитарлық жағдайдың жақсаруы, басы қарсы жақтардың бір үстел басында жиналуы елорда төрінде өтіп жатқан келіссөздердің нәтижесі. Делегаттар осы үшін елбасыға және барша Қазақстан халқына алғыстарын жеткізді. Казахстан тоже активный участник всех международных вопросов, и по просьбе президента России и Турции мы предоставили площадку для работы в Астане. Вчера, сегодня мы проводили 7-й раунд этих переговоров. Но все отмечают, что есть эффект. Параллельно с женевскими переговорами астанинский процесс помогает этой работе. Проблему деэскалации вы решили в нескольких регионах. То есть это дополнительный канал урегулирования женевского процесса. Важные условия этих вопросов – сохранение режима прекращения огня. Есть результаты. Во-первых, мне докладывали, что механизмы выработаны. Во-вторых, созданы зоны деэскалации. В-третьих, заметно улучшилась гуманитарная ситуация. Сіздің Астана процесін өткізу жөндігі батыл шешіміңіз арқылы таяу шығыста бейбітшілік орнату бастамасы жүзеге асырылып келеді. Оның айқын нәтижесі баршамызға белгілі. Дегенмен оғаттау режимінің толық орындалуына уақыт керек. Сондықтан Астана процесінің өткізілуі аса маңызды. Бұл процесте сіздің және сіздің елдеріңіздің рөлі айрықша екенін айтқым келеді. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі қызметі мен Астана процесі үшін алғыс білдіремін. Бұл ұйым үшін аса маңызды. Экспо көрмесі Қазақстан мен Польша қарым-қатынасына жаңа серпін берді. Көрмеге қатысқан саясаткерлер мен кәсіпкерлер осылай дейді. Поляк павильондарында негізінен көгілдір көмір таныстырылды. Бұл отын жай көмірге қарағанда жылуды көбірек бөледі. Зияны да әлде қайда аз. Көрме аясында қазақ-поляк тарапы ортақ кәсіпорындар мен инвестицияларды талқылап 10 түрлі келісім шартқа қол қойды. Айта кетейік, Қазақстан мен Польша ауыл шаруашылығы, құрылыс, дәрі-дәрмек өндірісінде біраз жылдан бері жұмыс істеп келеді. Астанадағы экспо көрмесі өте жоғары деңгейде өтті. Тек көрме ғана емес, қаланың өзі маған айрықша әсер қалдырды. Менің ойымша, Қазпоштамен жасалған келісім ынтымағымыздың нығаюына оң әсерін тигізеді. Яғни бұның болашақта инвестициялар мен ортақ жобалардың жүзеге асуына зор септігі бар. Қазақстан біздің маңызды серіктесіміз. Жібек жолы жобасының аясында үлкен мүмкіндіктердің ашылатынын атап өткім келеді. Міндетті медициналық сақтандыруды кім төлейді? Бұл тақырып Ресейде тағы да қызу талқыланып жатыр. Сақтандыру жүйесінің көрші елде құрылып жатқанына биыл 25 жыл. Емханаға тіркелген әр адамға міндетті медициналық сақтандыру федералдық қорына айлығының 5% бөлінеді. Ал жұмыссыздар мен жәрдемақы алушыларға аймақтық бюджеттен төленбек. Трансплантация, инновациялық емдеу, қымбат операцияларда қор тарапынан қаржыландырылады. Міндетті медициналық сақтандыру аясында тегін көмекке ресейліктермен қатар Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің азаматтары, уақытша тұрып жатқан шетелдіктер, тіпті босқындар да жүгіне алады. Сақтандыру компаниялары әрбір емделушілердің қай айда қандай емханаға бару керек екендігін жеке ескертіп ақпарат беріп отырады. Егер қандай да бір сұрақ болса, қай нөмірге хабарласу керектігін де айтады. Және осы 8 айдың өзінде 13 миллион адам профилактикалық медициналық тексерістен өткен. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион адамға көп. Қазақстанда ипотекалық тұрғын үй несиесін алған 22 мың адамға жеңілдік жасалды. Олардың қарызын қайта қаржыландыруға мемлекет 130 миллиард теңге бөлген. Соның арқасында осыған дейін несиені 17-19% төлеп келгендер енді негізгі қарызының тек 3% ғана өтейтін болды. Мұндай жеңілдікке еріккендердің дені әлеуметтік жағдайы төмен борышкерлер. Ипотекалық қарызды қайта қаржыландыру бағдарламасы тұрғын үй несиесін 2004-2009 жылдар алғандарды ғана қамтиды. Алдағы уақытта оған өзгеріс, түзетулер енгізілуі мүмкін. Қостанай облысында 782 адам қайта қаржыландыруға өтінім берген. Әзірге соның 614-ті қанағаттандырылды.
Естеріңізде болса, 2000 жылдардың басында валюта ретінде несие көп алған болады. 130 миллиард теңгедей валюталық кредит болған. Оны жаңа ұлттық банктің бөлген ақшасында соны шамамен соған негіздерген болатын. Ал сол кезде сұрақ туады. А 10 жылдан кейін, мысалы, 16 жылға дейінгі халық сондай сұрақты қойып отыр. Ол туралы әрине үкімет те біледі, президент те біледі, ұлттық банк те біледі, сондықтан сондай бір бағдарлама қарастырылуда. Биыл Ақтөбе облысында жаңа 10 мектеп пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 2 білім ордасының құрылысы аяқталады. Жалпы өңірде жобалық құны 25 миллиард теңге болатын 25 мектеп бой түзеуі тиіс. Ағымдағы жылы облыстық және республикалық бюджеттен 17 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бірінші кезекте апатты және 3 ауысымдық оқу ордаларына көңіл бөлінді. Қирау алдында тұрған 2 мектептің ғимараты бұзылып, орнына су жаңасы салынды. Кезекте тағы 2-і бар. Облыс бойынша үш ауысымдық және апаттық жағдайдағы мектептердің жағдайларын мәселелерін шешу бағытында қосымша құрылыс нысандары бойынша жобалық сметалық құжаттар жасақталып, бүгінгі күнде республикалық бюджетке 2018-ге қаржы бөлу үшін құжаттар ұсынылды. Жыл соңына дейін Талдықорғанда құқықтық қызмет көрсету орталығы ашылады. Онда тұрғындарға құқықтық мәселелер бойынша кеңестер берілетін болады. Облыстық әкімдік пен прокуратура бұл туралы тиісті меморандумға қол қойды. Бөлінетін ғимаратта белгілі. Медиаторлар, адвокаттар, полиция қызметкерлері мен мемлекеттік құрылымдардың өкілдері азаматтарды сол жерде қабылдап, сауалдарға толық жауап береді. Бір терезе қағидасы бойынша көрсетілетін қызметтің барлығы жедел әрі шынайы жүргізіледі. Сапалы құқықтық қызмет алады, әкімшілік тосқауылдар болмайды. Барлық органдар бір жерде жиналып, қай органның сұрағына қатысты мәселе болса, сол органға жіберіліп отырады. Енді баяғыдағыдай прокуратураға келіп арыз жазудың қажеті жоқ. Латын әліпбиі әмбебап. Ол әлемдегі кез келген тілдің, оның ішінде қазақ тілінің де фонетикалық ерекшеліктерін дәл бере алады. Бұл пікірді Талдықорғанда өткен жиында Қытайдан келген қандастарымыз айтты. Олар Қытайдың Шыңжаң Ұйғыр автономды округінде тұратын түркі тілдес 12 халықтың өкілі латын әліпбиін талай жылдардан бері тиімді пайдаланып отырғандығын тілге тиек етті. Атамекенде жасалып жатқан игі қадамға біз қуаныштымыз. Өйткені латын әліпбиіне өту әлем қазақтарын біріктіре түседі, дейді олар. Біздің қайта оралу ма? Жоқ, біз жаңадан жасап жатырмыз ба? Бұның тарихына мен онша таласпаймын. Тек бұның осы алға қойылып жатқан осы бір үлкен қазақ халқы үшін игілікті екендігіне қуанамын. Және осының дами беруіне, жаңғыра беруіне, кемелдене беруіне тілектеспін. Қазір еліміз бойынша азаматтық авиация саласындағы мамандардың біліктілігін көтеру ең негізгі мәселенің бірі. 93 жылдары еліміздегі ұшқыштар шеберліктерін шыңдайтын авиация бөлімшелерінің көбі жабылды. Қазір тек Шығыс Қазақстан авиациялық бөлімшесі ғана қалды. Мекемеде қазір 12 әуе көлігі бар. Көбісі Ми-8 және Ми-2 тікұшағы. Олар табиғат қорғау саласы мен жеке компаниялардың тапсырысын орындайды. Орман өрті, браконьерлермен күрес және әртүрлі мақсатта әуеден бақылау жұмыстарын атқарады. Ең негізгісі әуе көлігін басқару бойынша білімі бар мамандар авиациялық бөлімшенің өзінде қайта даярлықтан өтіп, ұшақ немесе тікұшақты басқаруға арнайы рұқсатнама алады. Құрылғанына 20 жыл болған мекемеде қазір жас мамандар қатары да артып келеді. В академии все дается общее. Академияда үлкен ұшақты басқару және тікұшаққа қызмет көрсету сияқты жалпылама оқытады. Ал бұл мекемеге келген соң тікұшақтың нақты бір маркасына қызмет көрсетіп, соны басқарасың. Негізгі ерекшелігі бәрі тәжірибе жүзінде өтесің. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болатын. Мен сіздермен түскі 12-де қайта қауышамын. Сағат 9:00-дегі орыс тіліндегі жаңалықтарды жіберіп алмаңыздар.